Йеменнің билік өкілдері елде әл-Каида ұйымдастырмақ болған лаңкестік шабуылдың алдын алған мәлімдеп отыр. Қазір басты шаһар Санада қауіпсіздік мейлінше күшейтіліп, маңызды нысандар бронетехникамен қоршалған. Йеменнің ресми тұлғаларының мәлімдеуінше, әл-Каида тобы мұнай құбырларын жарып, стратегиялық маңызды бірнеше қаланы, сондай-ақ мұнай экспорттайтын басты екі портты басып алуды көздеген. Қазіргі уақытта ақш пен Ұлыбритания Санадағы дипломаттарын эвакуациялады. Бұл шара Құрама Штаттардың барлау қызметі әл-Каида басшысы Айман әз-Завахиридің терактілер ұйымдастыру туралы жасырын бұйрығын әшкерелегеннен кейін қамтылып отыр. Лаңкестік шабуыл қауіпіне орай ақш таяу шығыс пен солтүстік африка мемлекеттеріндегі 19 елшілігінің жұмысын тамыздың 10-ына дейін тоқтатты.